Дәл қазір эфиркедегін сұхбат бағдарламасына берсек, әріптесім Жамбыл Зейнолла осы Астана Медиа Уик форумына келген қонақты сөзге тартып көрді. Жамбыл, сөз кезек өзіңізде. Қайырлы күн, Марал. Рахмет, біз енді Астана Медиа Уикті басқа жағынан танытып көруге тырысамыз. Олай болса, студия қонағымен таныс болыңыздар. Өңірлік бұқаралық ақпарат құралдары қауымдастығының вице-президенті Әлібек Әлдіне Мырза студиямызға келіп отыр. Әлібек, уақыт бөлгеніңізге рахмет. Саламатсыздар. Сонымен бұл не шара және кім қатысып жатыр? Қысқа да нұсқа. Өңірлік бұқаралық ақпарат құралдары форумы ертең өтеді. Негізі үш сессиядан тұрады. Әр сессия қазіргі уақытта негізі тек қана өңірлік емес, жалпы бұқаралық ақпарат құралдарына байланысты сұрақтар талқыланады. Бірінші сессияда диджитал және сандық технологияларға байланысты аудиторияның телеөнімге жалпы контентке сұранысының өзгеруі және контентті апару амалдар мен тәсілдердің өзгеруіне талқылаймыз. Келесі сессия ол қазіргі уақыттағы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің сапасы және оны оқу әдістемелік құралдарының қазіргі уақытқа қаншалықты сай екендігін. Және үшінші сессия ол жыл сайын талқыланатын сұрақтарының бірі ол заңнаманың даму. Себебі кез келген саланың ары қарай даму үрдісі көп уақытта заңнамаға байланысты болады. Және соңғы кездегі сандық технологияларының дамуының әсерінен қазіргі уақытта қай бағытта заңнама өзгеру қажеттігін талқылайын деп жоспарлап жатырмыз. Енді Астана Медиа Уик шарасы жалпы өңірлік осы бұқаралық ақпарат құралдары үшін ең бастысы негізгі тәжірибе алмасу алаңы деп өзім санаймын. Одан басқа қандай артықшылықтар бар олардың Астана Медиа Уикке қатысуының? Әлбетте, сіз айтып отқаныңыз ол мақсаттарының бірі басқа өңірлердегі республикалық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен тәжірибе алмасу, ақыл кеңес бөлісу, бір ортаға салып, сол себептен де шығар екінші күн өңірлік бұқаралық ақпарат құралдары форумы қазіргі уақытта ашық алаңға, идеяларды бөлісетін ашық алаңға айналған. Үшінші күні арнайы бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне семинарлар мен тренингтер, онымен қоса бұқаралық ақпарат құралдары мемлекеттік органдармен, ұлттық компаниялармен, негізгі стейкхолдарымыз дейміз ғой, акторлар сұхбат беретін, солармен ынтымақтастықты нығайту мақсатында арнайы бірге мастер-класстар мен ортақ тренингтер өткізіледі. Енді жалпы Астана Медиа Уик алаңынан бөлек, жылына мысалы, жалпы қаншалықты дәстүрге айналған кездесіп тұру, осы өңірдегі бұқаралық ақпарат құралдарының басын бір жерге қосу, ортақ проблемалар тарқылау мәселесі, қаншалықты енді жиі кездесіп тұрасыздар мысалы? Негізі бұқаралық ақпарат құралдары енді белсенді институттар қатарына жатады. Сондықтан жылына бұндай кездесулер көп, оны ұйымдастырып атқан адамдар да көп. Өздеріңіз білесіздер, біз үшінші сектор дейміз, мемлекеттік емес ұйымдар осы бұқаралық ақпарат саласында жеткілікті. Олар салалықта ұйымдар бар, тек қана журналистердің құқықтарын қорғау мысалы. Одан бөлек біз сияқты өңірлік бұқаралық ақпарат құралдарының салалық мүдделерін қорғау. Одан бөлек ұлттық телерадио ассоциациясы бар. Одан бөлек кабельдік операторлар және әр ассоциация өз мүмкіндігіне қарай және сұрақтардың пайда болуына қарай жылына бірнеше рет жиналады. Оның бір мысалы ретінде құрылтайды айтуға болады. Медиа құрылтайды жыл сайын Каспрес клуб ұйымдастырған. Ол жаққа да әртүрлі өңірлерден бұқаралық ақпарат құралдары жиналып отырады. Енді осы өңірлік бұқаралық ақпарат құралдарына қатысты, тағы да бір сұрағым, жалпы ол жақтың жағдайы қалай екен қазіргі күні? Мүмкін қандай да бір ортақ проблемалар бар шығар, шешуді қажет ететін? Осы ретте не айтуға болады? Бұқаралық ақпарат құралдары кез келген экономикалық объект ретінде ең біріншіден толығымен өзін қаржылай қамтамасыздандыруға жұмыс істеп жатыр. Бірінші және маңызды сұрақ ол ұлттық жарнама нарығына қол жетімділігі.
Әрине, үлкен ірі компаниялар жарнама орналастыратын, қазіргі кезде олар, мысалы, жалпы топ 100 дейміз ғой біз, топ 100 бүкіл ұлттық жарнама нарығының 90%-ын құрайтын болса, олар көбінесе тек қана республикалық телеарналарға, жарнама телеарналарға, газет журналдар болсын, басқа веб-порталдар болсын, жарнамаларын сол жаққа ғана орналастырады. Ал өңірлердегі әріптестеріміз сонда тасада қалып қояды, иә? Қол жетімділік шектеулі десек болады, бірақ оның өзінің себептері бар. Қазіргі уақыттағы сандық технологияларының даму сол шектеуді төмендеттеді деп есептейміз. Және бірінші сессияда осы сұраққа негізінен бағытталған. Ертең талқыланатын, иә? Ертең талқыланатын. Енді өңірден келетін әріптестерімізде артынып-тартынып дайын келіп отыр ғой енді. Ертеңгі мәселелер, талқыланатын мәселелер күрделі, сондықтан олар да өздерінің осы сәтті пайдаланып, ойларын ортаға салып қалу керек. Әрине. Мен бұған дейін айтып кеткендей, мысалға, үшінші сессия Қазақстанның осы бұқаралық ақпарат құралдары нарығын реттеуге бағытталған болса, заңнамасын талқылаймыз. Сол жерде өңірлерден бірқатар концептуалды, фундаменталды ұсыныстар бар. Осы тұрғыдан жарнама нарығын дамыту және кеңейту мақсатында белгілі бір қадамдарды жасауға ертең олар міндетті түрде айтылады. Және кейін де біздің әріптестеріміз оны қолдап, жалпы бұқараға таратады деп сенеміз. Жақсы, ендеше осымен біздің уақытымызды шектеулі, уақытымыз аяқталды деп айтуға болады. Уақыт бөліп келгеніңізге шын жүректен алғысымызды айтамыз. Және ертеңгі шараларда, ертеңгі жұмыстарыңызда сәттілік тілейміз. Рахмет. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық. Өңірлік бұқаралық ақпарат құралдары қауымдастығының вице-президенті Әлібек Әлдене студиямызға келіп, тұшымды ойымен бөлісті. Әзірге айтарымыз осы.